Ömürde adam 300 yıl uyuktuğu mümkün be? Ömürde adam ar getse kança vaxt uyuktuğu mümkün? 10 saat, 15 saat. Ar jağın elestetu de mümkün emese. Bırak Kur'an'da 300 yıl uyuktuğun adamlar jaylı aytıladı. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zamanında müşrikler Peygamberimizin sözünü barınca ötürükke şağırıp atırsadı o. Sütüp kolundan kelgen amaldın barlığın jasaydı, bırak amaldarı sätsiz şıga beredi. Sütüp müşrikler Medina'a qaray yolğa tartadı. Ol jaqtağı bir evreymen jolığıp aytadı qoy, bizdin Mekke jaqta bir jigit çıktı özün soñğı paygambarın dep jatır. Qalay anıqtasa bolat ol ötürük paygambar ma, şın paygambar ma deydi. Köp paygambarlar endi evreylerden çıkkan qoy, İsa paygambar bolsun, Musa paygambar bolsun, olar anıqtauды biledi da. Jäne soñğı paygambar çıkkanda qalay anıqtau kerek, soñın ädis täsildärin de biledi. Süt müşrikterge aytadı. Üç sıraq qoyındar. Birincisi, üngürge qaşıp ketkender jaylı ne aytadı? Olar qança waqt ol jaqta jatdı deydi. Екіншісі, шығыс пен батысты толықтай бағындырған патша жайлы не айтады дейді. Үшіншісі, рух жайлы не айтады. Егер екі сұраққа жауап беріп, рух туралы сұраққа жауап бере алмаса, онда ол шынында пайғамбар дейді. Ал егер рухқа жауап беріп, екеуіне жауап бере алмаса, онда пайғамбар емес. Үшеуіне де жауап берсе, онда пайғамбар емес. Екі сұраққа жауап беру керек, үңгір мен патшаға. Үшіншісі, рухқа жауап бермеу керек, егер пайғамбар болса дейді. Сөйтіп мүшріктер Меккеге қарай жол тартады ғой, келіп пайғамбарымызға сұрақ қояды. Біріншісі, үңгірге қашып кеткен жігіттер жайлы не айтасың? Екіншісі, шығыс пен батысты бағындырған патша жайлы не айтасың? Үшіншісі, рух жайлы не айтасың дейді. Сөйтіп пайғамбарымыз ертең жауап беремін дейді. Енді Алладан уахи келу керек қой. Бұлай өз тарапынан еш нәрсе айта алмайды да. Сөйтіп келесің болады, Алладан уахи түспейді. Одан келесің болады, Алладан тағы уахи түспейді. Сөйтіп мүшриктерге прикол ұстай бастайды. Кеше айтып отырған ғой ертең деп. Бүгін келмеді ме? А, жарайды, жарайды. Ертең ба, онда ертең болсын. Келесің тағы әлі келмеді ма? А, жарайды, жарайды деп. Енді мазақтайды оны мүшриктер. Алладан әлі уахи келмей жатыр. Күнде келіп мазақтап кетеді, мазақтап кетеді. Арада 15 күн уақыт өтеді. Неге Алла 15 күн күттір? Неге бірден уахи түсірмеді? Себебі пайғамбарымыз иншалла деп айтпаған екен да. Үш сұрақты қойған кезде иншалла ертең жауап беремін деп емес, ертең жауап беремін деп сеніп түрде айтқан екен да. Сөйтіп Алла Құранда сен ертең жауап беремін деп айтпа. İnşallah ертең жауап берем, Алла қаласа жауап берем деп айт деп аят түсіреді. Және мүшриктердің қойған сұрағына жауап ретінде Кахф сүресін түсіреді. Үңгірге қашып кеткен жігіттер жайлы Кахф сүресінің басында айтылады. Кахф деген жалпы үңгір деген мағынаны білдіреді. Осы оқиғаға байланысты бір сүренің аты үңгір, яғни Кахф деп аталып кеткен. Ол жігіттер Иса алейхиссаламның шәкірттері болған екен. İsa Aleyhisselam жалпы 12 апостолы болған, яғни шәкірті. Сөйтіп өз қауымы İsa пайғамбарға қарсы шығып, оны өлтірмекші болып, Алла бір шәкіртін İsa пайғамбарға ұқсаттырып, мүшіктер оны ұстап алады, ал İsa Aleyhisselamды Алла өз құзырына көтеріп алады. Қиын заман болады, әрқайсысы жан-жаққа тарап кетеді, путқа табынып жатқан заман болады ғой. Сөйтіп арасында бірнеше жігіттер анық қарсы шығады, Алла жалғыз дейді, тура жолда болуымыз керек, біздің Раббымыз Алла ғана дейді. Оған енді Putqa tabınıp jürgen qavım qabıldai almay, endi bularga qarşı çıqadı qoy. Süydip bul jigitler qaşıp Yordaniya jaqtağı üngürge barıp tığıladı. Nege tığıldı? Sebebi ol jaqtağı patşada putqa tabınatın bir zalim patşa bolğan. Üngürge kirip bular Alladan pana suraydı, ya Rabbimizge jardem berşi dep, süydip üngürde bir neşe waqt uyqtap alayqşı deydi qoy. Qastarında bir itter de bolğan. Süydip birazdan soñ uyqularından turadı. Biraz uyqtap qapız qoy. Bir gün uyqtadıq pa, älde jarty gün uyqtadıq pa dep esterin jiyip jatat. Сөйтіп арасындағы біреуіне сен барып дүкенге барып қайтшы, не болып жатыр екенін бір жағынан біліп қайт, және де бізге азық түлік алып қайт дейді. Бірақ абай бол, біздің қай жерде екеніміз білдіріп қойма, және ұсталып қалма дейді. Сөйтіп қолына күміс ақшаларды ұстатып жібереді. Жаңағы жігіт базар жаққа барып қараса, азық түліктер ауысқан, кішкене заман өзгерген сияқты болып, заттарды алып ақшасын төлейді. Бір кезде сатушы тұрып, мына ақшаны қайдан алдың дейді. Қайдан алған? Өзім ақшам ғой дейді. Бұл деген қаншама заман бұрын қолданылған ақша ғой. Қанша ғасыр өтіп кеткен, сен не бір қазына тауып алдың ба, бір жерден бір ақша тауып алдың ба, қайдан таптыңнан дейді. Бұл үш ғасыр бұрын қолданылған ақша дейді. Сөйтсе Алла үңгірде жаңағы жігіттерді 300 және 9 жыл ұйықтатып тастаған екен. Залым патшадан тығылып үңгірге кірді ғой, ол залым патшадан кейін екі патша өткен. Сөйтіп жігіт мән-жайды түсіндіріп береді сатушыға, біз үңгірге кіріп ұйықтағанбыз, біраз уақыт өтіп кетіпті, біз негізі осындай да осындай жігіттерміз, біз жалғыз Аллаға ғана сыйынамыз деп. Сатушы түсіндіреді, қазір біздің патшамыз да тура жолда, және біздің қауым да барлығы тура жолда. Жүр, сені бар патшаға көрсетейік деп, патшаға алып барады, барлық мән-жайды түсіндіреді, бастарынан өткен оқиғаны айтып береді. Сөйтіп патша таң қалады ғой, сендер деген
әулиесіңдер ғой дейді ғой былайша айтқанда. Сендер жайлы біздің жылнамамызда айтылған, сендер алғашқы шәкіртсіңдер ғой, сендер имандарың үшін қысыма салынған адамсыңдар ғой, қайдасыңдар, маған қасындағыларды да көрсетші дейді. Сөйтіп жаңағы жерде сендерді үңгірге алып барайын деп, жаңа бір топ адамды үңгірге қарай алып барады ғой. Сөйтіп алып барышқан бірінші мен өзім кіріп ескертіп түсіндіріп айтайын деп үңгірге біреуіз кіріп кетеді. Үңгірге кірген сәтте Алла үңгірдегілердің барлығының итті де қосқанда жанын алып қояды. Біраз уақыт өткен соң жаңағы патша бар, қасындағы адамдар бар, үңгірге кіріп қараса, жандары уже шығып кеткен және Алла олардың бейнесін қорқынышты етіп қойған, барлығы қорқып қашады. Ол үңгір әлі күнге дейін Иорданияның Амман қаласында орналасқан. Бұл оқиға жайлы бір-екі мәселе айтып кетейінші. 300 жыл бұрын жаңа жігіттер енді Аллаға тура жолға шақырып жүргенде оларды ешкім тыңдаған жоқ. Олардың айтып жүрген сөздері бір незначительный сияқты көрінді. Бірақ 300 жылдан кейін Алла оларға көрсетті. Олардың бастап кеткен ісі ары қарай ұласып, патша да қауым да барлығы тура жолға келген. Яғни біз қазіргі іс-әрекетімізді бұл кішкентай нәрсе, бұдан не шығады дейсің деп қарамауымыз керек. Біздің кішкентай-кішкентай қадамдарымыз ертең үлкен-үлкен нәтиже алып келуі мүмкін. Пайғамбарымыз мүшриктердің бірінші сұрағына осылай жауап береді және олар қанша болды дегенге Құранда олар үшеу итті қосқанда төртеу болды, олар бесеу итті қосқанда алтау болды, олар алтау итті қосқанда жетеу болды деп айтып жүр. Анығын Алла ғана біледі деп Құранның Кәхф сүресінде айтылған.